On the morning of December 25th last year, Flight A243 issued a mayday call over the Caspian Sea. The aircraft was cleared to land by Актау air traffic control, but after entering Kazakhstan's airspace, the plane made 2 circles near the runway before tragically crashing on its 3rd attempt. Here, just 3 kilometers from Актау airport, a passenger plane operated by Azerbaijan Airlines crashed with 67 people on board. The aircraft was flying from Baku to Grozny when it was reportedly struck by a surface-to-air missile. Despite the damage and pilot's emergency landing request, the Embraer jet was not allowed to land at any Russian airports. It continued flying over the Caspian Sea towards Kazakhstan. A year after the tragedy, fragments of the fuselage still lie scattered at the crash site. Жолда кетіп бара жатқанда қара түтін шыққаннан кейін қаттырақ айдап тезірек баруға тырыстық. Барған кезде көргеніміз самолет яғни 2-ге бөлініп жатыр. Бас жағы өртеніп жатыр екен. Ол жағына емес, құйрық жағында адамдар көрінгеннен кейін самолеттің артқы жағына бардық. Біздер енді дереу қолымыздан келгенше көмек жасадық. Қасындағы фельдшер бар, санитар водитель бар. Сол үшеуміз 8 адам қауіпсіздік белдігіне қысылып асылып тұрған 8 науқасты қауіпсіздік белдігінен ажыратып, кешкісін содан кейін барып байқап бастатқан. Сыртында яғни осколкі дейді жаңағы. Сондай тесік, сондайлардың бар екен, содан кейін барып байқап бастатық. The aircraft was carrying passengers from Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan and Russia. 29 people were taken to hospitals in Актау, with 11 in critical condition and admitted to the intensive care unit. Жағдайлары өте ауыр болды. Бас ми жарақаты, бұғана сүйектері, қол сүйектерінің, иық сүйектерінің сынуы болды. Сосын өкпеде пневмоторакс, гематоракс дейміз, сол өкпенің тесілулері. Жансақтау бөлімдегі науқастарды бірінші біздің Ресей мемлекетінен келіп, өздерінің азаматтарын сол күні тікұшақпен олар алып кетті. Одан кейінгі науқастарды, мысалы Қырғызстан азамат олар, сосын Әзербайжан мемлекетіне оларды уже науқастардың жағдайы тұрақталғаннан кейін бірте-бірте алып кетіп бастады. Осы бізге түскен науқастарымыз бәрі аман-есен емін алып, өздерінің елдеріне аман-есен оралды. Kazakhstan's authorities launched a transparent criminal investigation in coordination with Azerbaijani officials. A special commission with a group of international experts are preparing the report.